Жер реформасына қатысты құрылған комиссияның талап-тілектері заң болып бекиді. 2016 жылдың жазында құрылған комиссия жер мәселесіне қатысты 4 нақты мәселе көтерген. Оның ішінде ауыл шетіндегі мал жайылым мәселесімен қазақстандықтарға жерді жалға беру тетіктерін жетілдіру және бір қолға жер беруді шектеу жайы да бар. Заң қазір Сенат қарауында. Жер дауына қатысты біраз мәселені реттейтін заң жобасы туралы Дулат Абибуллаев. Бір жыл бұрын жер реформасы кезінде президент пәрменімен арнайы комиссия құрылғаны белгілі. Оған билік пен саяси партия мүшелері, азаматтық қоғам мен әрбір облыстан бір-бір өкіл қатысты. Барлығы 75 адам. Олар бірнеше бас қосу өткізіп, халықпен кездесіп, жерге қатысты 4 нақты мәселе көтерді. Оның ішінде жерді отандастарымызға жалға беру тетіктері мен ауыл аймақтағы мал жайылымдары және бір қолға көп жер беруді шектеу сияқты бастамалар бар. Комиссия мүшелерімен ауыл шаруашылығы министрлігі бұл мәселелерді шешу үшін арнайы заң түзген. Ол бойынша, мысалы, әкімдерге қосымша құзырет берілмек. Мысалы, олар ауыл іргесінде мал жайылатын жерлерді анықтап, керек болса, оны мемлекет мұқтаждығы деп тартып алуы да мүмкін. Әкімдерге осындай құзырет беріп отыр, өйткені ауылдағы жерлердің өзінде де мына жаңағы елді мекенді жерлердің маңайындағы жайылым жерлердің жетпей жатқанына байланысты болды. Керек болатын жағдайда жаңағы жалға беріліп қойған жерлерді қайтадан мемлекет мұқтаж қылып алып, жаңағы елді мекендегі халыққа керек жерлеп, жаңағы түгендеп барлығын сол қайтадан қайтаруды қарастырылып отыр. Ал әкімдердің қазақстандықтарға жерді жалға беру туралы конкурсы әкімдік сайты мен сол өңірдегі газет журналдарға міндетті түрде алдын ала жарияланып отыруы керек. Сондай ақ конкурстық комиссия құрамында қоғам өкілдері 50%-дан кем болмауы тиіс. Бұл да ұсынылған жаңа нормалар. Ал қызу талқыға түскен жерді шетелдіктерге жалға беру мәселесі аталған заңда қаралмаған. Бұл мәселе мораторий арқылы 2021 жылға дейін шегерілген. Елбасының жарлығымен жарияланған мораторий 21 жылдың 31 желтоқсанына дейін белгіленген. Ол уақытқа дейін бізде қыруар жұмысты бітіріп, одан кейін өзі мына осы халықпен бірігіп шешім қабылдап, 21 ол уақытқа дейін біз бәріміз бірге шешім қабылдаймыз. Солай ол мораторий біткенше шешім қабылдайды. Осылайша жер комиссиясы көтерген мәселелер нақты заңмен реттелмек. Заң жобасы мәжілісте 2 оқылымда мақұлданып, Сенатқа жолданды. Жерге қатысты өзге де сұрақтар кезең-кезеңімен осылай шешіліп отырады. Дулат Абибуллаев, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.